Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Армысыз көрермен, эфирде күндерек бағдарламасы. Қаламызда өтетін мәдени шаралар туралы таныстыратын мен әйгерім Шыңғыс қызы. Құрметті ақтөбеліктер, сіздерде Ресейдің жетекші оториноларинголог дәрігері, медицина ғылымдарының кандидаты Морозов Александр Игоревичтің қабылдауына жазылуға керемет мүмкіндік бар. Ақпан айына жазылым ашық. Сенім клиникасы базасында Морозов Александр құлақ, тамақ және мұрынның әртүрлі патологиялар бойынша қабылдау жүргізеді және мұрын қалқасы, мұрын жанындағы қойнаулар операцияларының барлық түрін орындайды. Толық ақпаратты 41 51 51 53 8 778 63 68 номерлері арқылы біле аласыздар. Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармонияның өнер орталығы концерт залында Ахмет Жұбанов атындағы Қазақ ұлттық аспаптар оркестрінің Ақтөбе музыкалық колледжі оқушыларымен біріккен ұрпақтар сабақтастығы концерті өтеді. Өтетін уақыты 23 ақпан сағат 16:00. Сақтаған Байышев атындағы Ақтөбе облыстық әмбебап ғылыми кітапханасы 14 ақпан сағат 15:00. Қазақстанның халық жазушысы, ақын, драматург Әбділда Тәжібаевтың 110 жылдығына орай өткізілетін «Халқым деп соқты жүрегі» атты әдеби мультимедиялық кешіне шақырады. Егер сіз қазақ би мәдениетінің даму тарихы туралы білгіңіз келсе, Аққу би ансамблінің қазақ биінің мұрасы атты концертіне келіңіздер. Өтетін жері өнер орталығы 9 ақпан сағат 18:30. Енді кино әлеміне кезек берсек. 2017 жылы актриса Құралай Анарбекованың «Брат или брак» фильмі кассалық табысы бойынша отандық кино саласында рекордты жаңартқан болатын. Енді осы киноның екінші бөлімі жарыққа шықты. Заманауи әзіл, қызықты сәттерге толы «Брат или брак» екі киносын Локомотив кинотеатрынан көруге асығыңыздар. Руслана, не опасно бензин пить? А ты куришь? Нет. Тогда не опасно, хорпа. Этот Айдар какой-то ненормальный. Он мне пел колыбельную и заставил смотреть какой-то мультик «Маша и Медведь». О, «Маша и Медведь». Какой серию смотрел? 69-й. Это он реально ушастый мал! Саныч, понимаете, борцовский зал, страна чудес. Зашел с ушами, вышел без. Енді ертеңге арналған қаламыздағы синоптикалық жағдайға тоқталып өтейік. Әдеттегідей метеорологиялық шолуды Мәртөк ауданынан бастаймыз. Мәртөк ауданында қар жаумайды, күнді 21 градус, түнде 24 градусқа дейін төмендейді. Алғадағы температуралық көрсеткіш күнді 21 градус, түнде 25 градус көрсетеді. Аспанда бұлт қоюланып, қар жауады. Хромтау ауданында екпінді жел тұрады, термометр бағаны күнді 23, түнде 28 градус. Патамшада сынап бағанасы күнді 24, түнде 27 градус. Ал Шалқар ауданында сынап бағанасы күндіз 10 градус көрсетсе, түнде минус 14 градус. Әрбір әйел жанындағы сұлулық пен үйлесімділік, оның өз денсаулығына сенімді болған кезде ғана болады. Көптеген адамдар үшін гинекологқа бару бұл жағымсыз процедура. Ондай сезімнен қалай арылуға болады? Жауап қарапайым. Білікті дәрігер табыңыз. Тәжібелі гинеколог дәрігер Тұрабаев Серікбек Орынбасарұлы Сенім клиникасында күнделікті қабылдау жүргізеді. Серікбек Орынбасарұлының жоғары біліктілігінің арқасында денсаулығыңызға қатысты барлық сұрақтың жауабын ала аласыз. 41 51 51 53 00 53 8 778 63 68 номерлері арқылы алдын ала жазыла аласыздар. Сіздермен бірге болған әйгерім Шыңғыс қызы ертең осы уақытта қайта жүздескенше. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 56 50 8 702 267 43 93.